сауаптың ең үлкені мешіт салу. Өйткені мешіт халықтың басын қосып, ынтымақ пен бірлікке шақыратын ең бір қасиетті орын. Осыған орай Қарасай ауданындағы Еңбекші ауылында жаңа мешіттің ашылуы орын алды. Құрбан айт қарсаңында тұсауын кескен жаңа мешіт жамағатмен қауышты. 3 күн бойы аталып өтілетін бұл мейрамның барша мұсылмандар үшін мән-маңызы аса зор, өнегесі өзгеше. Ауқатты тұрмысы жақсы адамдар ұлы жаратушы иеміз Алла разылығы үшін құрбандық шалып, кедей әрі мұқтаж адамдарға, міскін жандарға қамқорлық көрсетеді. Сонымен қатар ғибадат етуге барша жамағат мешітке жиналады. Ал жаңа ашылған мешіт жамағатына айқара құшақ ашуда. Қазақстанда 2200, осы бүгінгі мешіт есептесек, 2205 мешіт бар. Ал енді бар жоқ осыдан 19 жыл бұрын. 19 жыл деген тарих үшін қас қағым сәт. Қас қағым сәттің ішінде түрлі салада қандай ұлан ғайыр істер атқарылды. Мысалы, тек қана дін саласын айтатын болса, 19 жылдың ішінде 190 жылға татырлық істер атқарылды. Жаңағы 68-ақ мешіттер, мінекей 2205 мешіт бүгін ашылып отыр. Осы барлығы елдегі бірліктің, Қазақстанды мекендейтін мұсылманы болсын, мұсылман емесі болсын, барлығының ауыз бірлігінің, ынтымағының, бейбіт өмірінің бір жағадан бас бір жерден қол шығаруының арқасында болып жатыр. Ислам бейбітшілікке, ынтымақтастыққа, ағайындыққа, достық пен сүйіспеншілікке шақыратын дін. Ислам білім мен ғылымның, жихад пен ізденістің, мәдениет пен өркениеттің діні. Ал мешіт Алланың үйі, құлшылық орны. Мешіт салу аса сауапты іс. Адамның жақсы ізгі істерінің сауабы осы өмірден өткеннен кейін тоқтайды. Ал кім мешіт салдырған болса, онда оның өмірден өткеннен кейін де сауабы жалғаса береді. Бұл жария садақаға жатады. Соғыста шахид болған қиын-қыстау кезеңде қажыға барып исламды берік ұстанған құрметті азаматтарымыздың, аталарымыздың аты өшпесін деп оның есімі берілген мешіттер де бар. Алланың үйіне жамағат көп келсе, Алладан тілейтініне, әйтеуір еліміздің іргесінің тыныштығы, халықтың амандығын тілейміз. Осы жерде мені өзім куә болдым. Мешіт салынып жатқанның кезінде өзінде көп азаматтар жолдың торабынан бері қарай бұрылып намаз оқуға келіп отырды. Енді қазір ашылғаннан кейін одан да көп келетін шығар. Ішінен осы иман жүзі азаматтар көбірек келіп, осы жерде жаңағы намазға сәждеге басын иіп, намаз оқып, елден, Алладан еліміздің тыныштығын тілейтін шығар деп соны ойлап отырмын. Мешіт Алла тағалаға ғибадат, құлшылық жасалатын орын, жаратқанға жалбарынатын жер болғандықтан оны Аллах үйі деп те атайды. Сондықтан мұсылман баласы мешітке құрметпен келіп, кішіпейілдікпен бисмилля, о жаратқан маған рахмет есіктерінде аша көр деп дұға оқып, оң аяғымен кіру аса сауапты іс. Мешітіміз енді келешекте өзімізге жақсылық, имандылық әкеліп береді деп ойлаймын. Мешітіміз құтты болсын. Халқымыз бүгін жиналып жатыр. Халқымыз бүгін үлкен қуанышта, өйткені көптен күткен мешітіміз бүгін енді ашылу салтанатына жиналып жатыр. Имандул Ибал Қаракөз халқының тірегі. Ендеше бүгінгі имандылық ордасы ел игілігіне жарай берсін демекпіз. Құрбан айт қабыл болсын. Олжас Нұржақып, Талғат Жамбота, СТВ телеарнасы.